Менің түсінігім бойынша сіздер жаңағы себебі мен емес салдары болады ғой. Бір нәрсе болып қойғаннан кейін соған қарсы оларды оңалтып мына 10 статистикаға келіп жатыр, біздің қазіргі жағдай. Ал оған дейінгі әрекеттер, мысалы Нұрразы қазір басты себебін айтты. Сіз жас аралығын айттыңыз. 18 бен 35 деп отырып қояйықшы. Мен ұққаным бойынша діни сауаттылығы азырақ азаматтар немесе мынандай өзегі дейді ғой, ядросымен бір дұрыс стержені жоқ азаматтар кіріп кететін сияқты, сондай түсінік қалыптасып жатыр. Сіздердің мысалы тараптан Біздер енді бұл факторларды біздер жоққа шығармаймыз, айтылғандар. Бірақ оған қоса біздер қосып кететін жайттар да бар. Қосатын жайттар, мысалы, қазіргі интернет желісіне қарайтын болсаңыздар, вахабистік дейміз ба, түрлі жаңа радикалды топтардың көзқарасты насихаттайтын және кітаппен, хадиспен, құранмен негіздеп бере алатын жастардың, сауатты жастардың нелерін, бір подкасттарын жаңағыдай нелерін көруге болады, сабақтарын көруге болады. Біз олар тым оқымаған дейін десек, кәдімгі біздегі Бухариде, Муслимде, Құранда аятпен болған оқиғаны, сабабы нұзул дейді, кітаптың түсу себептері сияқты мәселелердің бәрін ашып, деп асын сызып тұрып, кітаптан бетін бәрін көрсетіп талқылайтын жастар бар. Оны біз бәлкім қосар едік, мен қосар едім, жаңағыдай білместікпен кіріп кеткендерді, оларды оңалту жұмысы барысында қайтару оңай. Ана білетін адаммен, әлбетте, ол қазір біздің мешітте жамағаттар бар, намазды біздің, мысалы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын бекітіп берген намаз үлгісімен, мысалы, ханафилер бабаларымыз ғасырлар бойы ханафи мазхабымен жүріп келді ғой. Қолды ұстаған кезде кіндіктен төмен ұстайды, мысалы, тәкбір алған уақытта құлақ деңгейіне дейін көтереді, аяқтарымыз талтайып тұрмаймыз деген сияқты. Олар дәл терісін жасайды, мысалы, қолды лай қояды, кеудесін тұсына қояды. Тәкбір алғанда осылай ғана көтере салады, мысалы, кеуде тұсында ғана көтере салады, аяқтарын талтайтып тұрады деген сияқты. Сыртқы үлгілеріне қарайтын болсаңыздар, бұлар да бір ойдан шығарып қалуы мүмкін, өйткені сырт көзқарасынан да, сырт келбетінен де, істеп жатқан әрекеттерінен де, оқып жатқан намаздарының бір егіз бала сияқты, ұстаздар біреу сияқты. Біздегі Қазақстандағы жаңа радикалды көзқарас ұстанатын азаматпен Америкадағы, Британиядағы барлық азаматтардың киім үлгісінен бастап намаз оқу үлгілерінің бәрі бірдей. Оқып жатқан кітаптар, демек олар бір ойдан шығармаған дүние емес, немесе біреудің бір айтып кеткен әңгімесі емес, арнайы бір кітап оқулықтармен оқытылып, арнайы идеологиялардың артынан еріп келе жатқан, жүйелі түрде жүргізіліп жатқан бір оқулықтардың немесе жаңағы ұстаздардың жемістері ғой, әлемде жатқан. Сол жемістерін қазір біздер зардаптарын қазір көріп жатырмыз, өйткені жастар өзіміздің ұлттық құндылықтарға мән бермеу деген, менсінбеу, қарсы шығу, немесе қандай да бір кемсіту мәселелерінде жастар осылай біздің өзіміздің ұлттық менталитетке қарсы жұмыс жасап жатқандықтан, біз бұлардың іс-әрекеттерін радикалды көзқарас деп қабылдап жатырмыз. Неге? Радикалды, олар осы радикалды көзқарастарымен біздің Қожа Ахмет Яссауи сияқты құнды мекендеріміз бар, немесе біздің ата-бабаларымыз ғасырлар бойы ұстап келе жатқан салт дәстүрі бар, келіннің сәлем салуы, тағы басқа осындай біздің бабаларымыздың ғасырлар бойы ұстап келе, бұлардың бәрін бұл ширкке шығарады. Мына дұрыс емес, шариғатта жоқ, пайғамбарымыз бұл нәрсені ширкке шығарған, пайғамбарымыз бұл нәрсеге қарсы болған, бұл нәрсе шариғатта дұрыс емес деген сияқты ойларды айтады. Құдайға табынамыз ба біз, жоқ әлде адамға табынамыз ба деген салыстыруларды келтіреді. Біз пайғамбарымыздың сөзін ұстанамыз ба, жоқ әлде имам Ағзам Абу Ханифаның сөзін ұстанамыз ба? Біз пайғамбардың сөзі дегеннен кейін біз Абу Ханифаның сөзін бір жерге сырып қояйық та деген сияқты айтатын сөздеріне шейін бір жаттанды қылып, барлық әлемдегі осы радикалды көзқарастағы азаматтарға осы аузына сөзді салып берген.